Сәлем, достар! Сендерге мен Маки KZ. Бүгін сендерге мен телефон, яғни телефонның экранын мен қазір түсіріп тұрмын ғой, соны қалай түсіруді үйрететін боламын. Ол үшін біз Play Market'тен, Play Marketке кіреміз де, Mobizen деп жазамыз. Міне, Mobizen. Міне, осы өздеріңіз тартып аласыздар. Кейбір соткаларға бұл Mobizen Screen Recording Samsung-пен бірге өткізбесеңіз болмайды дейді. Иә, сөйтіп істеу керек, әйтпесе бұл болмайды. Бұл андай Samsung-қа арналған осылай. Осыны кейбіреулерге бұны тартпаса да болады, мынаны. Samsung деген астында бар, тартпасаңыз да болады. Иә, және осыны қалай істейді десеңіздер, өзінің кіресіздер да, «Открыть» дегенді басамыз. Мына мынаның мына екеуінде шығады. Одан соң қайтадан мына Mobizen Screen басамыз да, «Открыть» басамыз. Сөйтіп өздері сізге кіре береді. Сөйтіп өзі сіздің осылай шығады. Сол кезде мына жерде мына жаз бір минут дегенді жазып жатқан жерде, қалай айтсам болады екен, камераның суреті тұрады. Ал мына жерде андай төрт бұрышты видеолар көрсететін, ал мына жерде кәдімгі осындай суретке түсіретін болады. Ал сізді тоқтататын болсаңыздар немесе паузаға қоятын болсаңыздар, мынаны басасыздар, міне, мына ортасын тастағанда. Ал бітіретін болсаңыздар, міне, мынаны басасыздар. Ал бүйтіп былай бассаңыздар, суретке түсіреді. Иә, осы мына бүйтіп басып жүресіздер, мына М дегенді. Соны бүйтіп бассаңыздар, мына мынандай шығады. Енді осымен мен видеомды аяқтаймын. Егер видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар!